Мінекей достар, YT-ге кіреміз, жаздық, қазақ про деп паролімізді жаздық. Мінекей, аяқша әкелеміз. Дәл баяғы процесс қайталанады уже. Мінекей достар, өзіміздің парақшамызға кірдік. Баяғы российский СНГ-дегі аккаунтымызға кірдік өзіміз. Енді кошелек тексеріп көреміз. Кошелекте мінекей көрдіңіздер, баяғы 1194 біздің скачать етіп алған обмен монетаны алып алған монетамыз осы жақта тұр. Түсіндік па достар? Достар, Бауыржан ағадан кейін мен жалғастырып кетем. Ассалаумағалейкум баршаңызға, қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Мен шалқамын ғой, танып тұрған барсыздар даусымнан. Енді былай да, жаңа Бауыржан аға барлығын айтып жатыр ғой. Кішкене араб туралы түсіндіріп жіберейін, жаңа TikTok туралы сіздерге кішігірім мәлімет, кішігірім ақпарат болсын. Араб TikTok-ына сіздер тағы да бір аккаунттар қосқыңыз келсе, TikTok-ты удалить етіп, жаңа арабтың TikTok-ын удалить етіп, қайтадан восстановить етіп, жоқ қайтадан удалить етіп, қайта восстановить етудің қажеті жоқ сіздерге. Олай шаршамаңыздар. Сіздер лучше бүйтесіздер. Өзіңіз арабтың TikTok-ы дәл біздің TikTok сияқты. Мысалы, біздің қазақстандық ректе жүрген жұлдыздар шықса, ол жерде тек арабтың жұлдыздары шығады, иә. Бірақ друзьяларыңыз сол қалпында қалады, сол қалпында батыл ойнай аласыз, батылға өзіңіздің друзьяңызды шақыра аласыз. Арабтың TikTok-ымен жүрсеңіздер. Тек батылда рекке шығып тұрған адамдар арабтың адамдары болады, Қазақстанның адамдары емес. Тек друзьяларыңызбен ғана батыл ойнай аласыз. Бір сөзбен айтқанда. Ендігі мәселе бұл жерде сіздер өзіңіздің достарыңызға тағы да сол долларын монетаға айналдырып беруге көмектескіңіз келіп тұр, иә. Ол адамды Дубайдың жаңа арабтың TikTok жоқ, восстановить ете алмай-тұр, сізден көмек сұрап тұр. Сіз көмектескіңіз келсе, ол үшін сіз өзіңіздің жаңа араб TikTok-ыңызды удалить етіп, оған қайтып восстановить етпейсіз. Просто TikTok-қа кіресіз да, TikTok-ыңызға кіресіз. TikTok-қа кірген кезде профиляға басасыз, арабтың TikTok-ына кіресіз, басасыз, настройка конфиденциальностьқа барасыз, тоже сол жерде міне сменить аккаунт деген бар. Және сол жердегі добавить аккаунт арқылы және YT арқылы жаңағы орысшаға айналдырып алдыңыздар ғой. Ол жерде бәрі түсінікті. Сол жерде мына жерге номер телефон и почта деп өзіңіздің екінші досыңыздың TikTok-ын осы арабтың TikTok-ына тіркей аласыздар, восстановить ете аласыздар. Ол үшін TikTok-ты кетіріп тастап, қайтып жазудың қажеті жоқ. Сосын бұл жерде арабтың TikTok-ындағы ең бір жаңағы несі ерекшелігі біздікіне қарағанда эфирдағы сыйлықтар. Мысалы, сіз арабтың TikTok-ымен эфир ашып отырсыз, біздер сіздің эфиріңізға барамыз және сіздерге подарка жіберетін кезде ол жердегі әртүрлі сыйлықтар болады. Назар салып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Арнаға тіркеліп, достарыңызбен бөлісуді ұмытып кетпеңіздер. Келесі қандай сабақты көргіңіз келеді, сол туралы жазып кетіңіздер. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.